Қайырлы күн болсын, Ерболдың оқырмандары! Жүргізу сабағындамыз. Тұраққа қоюды үйреніп жатырық Хазірет Сұлтан маңайында, мешіттің маңайында. Және бір айтатын нәрсе: бұл жерде біз негізі машиналардың арасына қойып үйретемін ғой мен әрдайым, бірақ бұл кісіні машина жоқ жерде қоюды үйретіп жатырық. Яғни мынау өз жолағына түсіп үйреніп жатыр сценарий бойынша. Так, мына жерде, міне, көріп тұрғандарыңыздай, сәл сәл мына жаққа тақалып қалған болмаса, жалпы жаман емес кірді деп ойлаймын. Қазір өзінен сұрайтын боламыз. Қалай ойлайсыз, Жанар ханым, қалай кірдіңіз сіз? Қисық. Жалпы жаман емес деп айтпайсыз ба? Аварийка сөндіріңіз, жүріңіз, бір шығып, бір тексеріп қояйық машинаңызды. Қанша деген баға қоясыз өзіңізге? Наоборот, чуть-чуть жетпей қалды. Қанша қоясыз өзіңізге?